Той микрофон берейін. Нашарын көрдіңіздер, енді айтқанын тыңдаңыздар, мінекей. Короче, мынау шыбындар мынаның ішінен шықты. Ё-моё, смотрите, сколько. Мынау мұз болып жатқан. Мынау қайдан шыққан? Еще ана бала ішті, мына бала ішті. Со вкусом шыбына. Иә, астынан да шығып жатыр. Мына срок жазылған ба астында? А срок өтіп кетсе не, шыбын пайда бола ма не? Ортасында да бар ма? Қалай түскен оған? Қай магазиннен алды? Кім алды? Сіз? Алып мына морозильникте сақтап қойған ғой. Мынау енді пипец. Мына үйдің артында жатқан астында. Астында тұр еще, ойласа жаңағы. Астына никак барамайды ғой. Бүкіл денем қышып кетті менің де. А, шыбынын алып тастап жеуге болады ма? Короче, осындай. Горилла ішінде. Горилла ішпеңдер. Мынандай болып кетесіңдер уже. Ағайсыз. Не болды екен, сіз ішіңіз? Это нормально. Нормально. Қарай береді.